Сәлем достар, құрметті Дарын онлайн платформасының қолданушылары. Бүгін біз ұбт 2023 бойынша жаңалықтар, өзгерістер туралы айтатын боламыз. ұбт 2023 жылы әдеттегідей 5 пәннен болады. 3 негізгі пән және 2 таңдау пәні. 3 негізгі пәндерде Қазақстан тарихы, оқу сауаттылығы және математикалық сауаттылық пәндері. Қазақстан тарихында 20 сұрақ 20 балл. 10 теориялық тест тапсырмасы және 10 контекстік тест тапсырмалары. Математикалық және оқу сауаттылық пәндеріне 15 сұрақ 15 балдан құралған. Оқу сауаттылығында 3 текст және 5 сұрақ беріледі. Әр текстке 5 сұрақтан. Ал 2 таңдау пәндерінде 35 сұрақ болады, ал соңғы 10 сұрағында 2 балдан саналады, яғни 45 балдан. Дарын онлайн Instagram парақшасында Telegram сілтемесі арқылы біздің каналымызға өте аласыз. Ол каналда ұбт-ға қатысты барлық өзіңізге керекті мәліметтерді алсаңыз болады. Жалпы балл 140 балл болады және емтихан тапсыруға берілетін уақыт 240 минут, яғни 4 сағат. 2023 жылғы ұбт бойынша кейбір мамандықтардың шектік балдары өзгерген болатын. Мысалы, ауыл шаруашылығы, биоресурстар, мал дәрігері мамандықтарына шектік балл 60 балды құрайды. Денсаулық сақтау, жалпы медицина, мейірбике, медицинаға қатысты барлық шектік балл 70 балл болып өзгертілді. Құқық және педагогикалық ғылымдар 75 балды құрайды. Ұлттық жоғарғы оқу орындарына түсу үшін шектік балл 65 балды құрайды. Қалған басқа университеттерге 50 балл. Ал стандарт бойынша әр пәннен кем дегенде 5 балл жинау керек. ұбт емтиханы 2023 жылы 5 рет тапсыруға мүмкіндік болады. 3 рет ақылы түрде, грант ойнатылмайтын форматта, олар қаңтар, наурыз, тамыз айларында тапсырылады. Және 2 рет ақысыз грант ұтып алу мүмкіндігімен мамыр, маусым айларына тапсыруға болады. Сұрақтарыңыз болса, комментарийде жазып қалдырсаңыздар болады. Міндетті түрде жауап аласыздар. Құрметті көрермендер, Дарын онлайн платформасының қолданушылары. Бүгіннен бастап сіздерде қаңтар ұбт-сы басталған болады. Сіздерге тек сәттілік тілейміз. Қатты уайымдап алаңдаудың қажеті жоқ. Өйткені алдағы уақытта сіздерде оқып және үйренетін нәрселеріңіз өте көп. Дегенмен, алдағы уақытта жоғары балл жинаған оқушылардың барлығы Дарын онлайн платформасының атынан арнайы сыйлықпен марапатталатын болады. Жаңалықты жері болыңыздар.